Қоғамда бұзатын сөз көп. Қараптан қарап отырып, мысалға, мысалы Тенгрине үсті Нұргизетті оқсаң, бәлен жерде мысықты біреу балконнан кішкентай бала лақтырып жіберіпті, бір педофил ұсталыпты, әне жерде бір оңбаған қара ниетті әкесін бауыздап тастапты. 10 жаңалық болса, соның 8-і негатив. Адам ет пен сүйектен жаратылған ғой. Көрермендеріміздің өте көп деген сауалдарының негізгісі, не істейміз? Бізге жетіп жатқан ақпарат бойынша дейді, біз бір бақытсыз елге айналып бара жатырмыз. Біз бір үлкен өзгеріс жасамасақ, біз құл болатын ұрпағының ертеңінен үміт күте алмайтын елге айналып бара жатырмыз дейді. Осы жердегі аға, ақпараттың алар орны қандай? Біз өз өзімізді қалай сақтап қаламыз? Қалай үмітсіздікке ұрынбай, болашағымыздан бір жақсылықтың нышанын қалай байқай аламыз алаға? Қалай ел болып қаламыз? Алдыға қарай қалай қадам басамыз? Не бізге билік жақпаса, не көршіміз жақпаса, не әйеліміз жақпаса, не адам жақпаса, қалай біз бір сіз біздесіп өмір сүреміз? Мына өмірден берекемізді қалай табамыз? Осы жердегі ақпараттың орнын жайлы айтасыз ба? Өзі негізі біздің Абай да Ахмет Байтұрсыновта бүкіл нәрсенің жауабын берген ғой. Бар нәрсенің барлығын сол зерделеп, таразылап, соның қадірін білсе көп нәрсеге жауап өзіміздің бабаларымызда да бар. Абай айтады ғой, сыпыра пақыр, пәле шақыр, болдың ақыр, таптақыр дейді. Емесе, әз тұтуға, сыйласуға қалмады жан бір татыр дейді. Әз ғазиз тұтуға, сыйласуға. Ес сөздің кезірі. Құрмет тұтуға. Құрмет тұтуға, әз тұтуға, сыйласуға қалмады жан бір татыр. Сыпыра пақыр, пәле шақыр, болдың ақыр, таптақыр. Шынында да жаңа дұрыс айтады, бүкіл нәрсе құрып қалды. Ей сен, біз білесіз, біз қандай халық болғанбыз. Ана баядан Алсайдың байы тағы да есіме түспей отыр. Мен баққа талассам да намысқа таласқан жерім жоқ дейтін сондай ұғымдар болған, мысалы үшін. Өкпеге қисам да өлімге қиятын жерім жоқ деген біз сондай халық болғанбыз. Астындағы жалғыз атын досына мінгізіп кетеді. Өзін мұқтаж болып отыр. Мұқтаж болып отыр, сондай халқы. Осы бір қасиеттің бәрінен біз айырылып бара жатқанымызды түсінгеннен тұр, сен досың емін іздеуге міндеттіміз негізі. Сосын біздің кейбір батырлықтарымыз деп отырмыз ғой, батырлықтың ар жағында асқан бір қорқақтық жатыр. Қорқақтық, одан да бөлсек. Ертең бірде көп адам ойындаған нәрсе айтайын мен қазір. Бұл билік кетеді деп ойлап отыр. Сөйтеді да, келесі билік келген мен өткендегі билікті мен жамандағам, мен сынағам, енді сен мені былай көтер, көтермеле деген сияқты. Сондай нәрсе көкейінде сайрап тұр да өзінше. Ол кете ме, кетпей ме, Алла біледі біріншіден. Кеткен күнде де келген адам алдындағы сатқынды ол ақылы болса кереметтей жолдас ұстап ұстай ма, екі талай нәрсе. Бір жоқ жерден Кенесары, жоқ жерден Махамбет болғысы келе береді елдің барлығы. Сөйтеді да оның батыр болып сынап жатқан ар жағында ертеңгі күннен қорқақтық, ертеңгі күннен жағымпаздық жатыр. Мәселе келгенде кеткенде адамында емес. Мәселе Назарбаевты, мәселе Тоқаевты, мәселе келесі кеткен адамында емес. Сен бүгінгі күндегі өзіңнің азаматтық міндетіңді орында. Бүгінгі күнде сен малыңды бағып жатсың, малыңды жақсылап бақ. Жаңағы болтыңды жонып жатсың ба, болтыңды жөндеп жон. Кірпішіңді қалап жатсың ба, түзу қып қала. Балаңа жақсы тәрбие бер. Қатыныңмен тату бол. Жаңағы құдандалмен сыйлас. Осы арқылы сен қоғамның көсегесін көгертем. Неғұрлым қоғам бірлікті болса, неғұрлым бірі махаббатшыл болса, бауырмал болса, соғұрлым мықты болады. Анау әйелі мен күйеуі тату болса, балаларды жақсы қып тәрбие береді. Сөйтіп мықты болған отбасы, мықты жақсы отбасылардан құрылған жаңағы әулет, мықты әулет болады. Жақсы әулеттерден құралған қауым мықты қауым болады. Мықты қауым мықты ұлт болады. Мықты ұлт мықты мемлекет болады. Яғни жекелеген адамнан басталады дейтін нәрсе, оны адам баласы, әрбір адамды сезіну міндет. Осыны түсіндіру біздің міндетіміз. Кәсіп үйрен. Тұрабай, адал бол мал тап, адам бол бай деп. Вот қуансаң қуан сол кезде дейді. Сен қуанатын нәрсен сол дейді. Әйтпесе бір ақпарат алта, аттысы шапты жаяуы қапты дейді. Қайырып сөздікі бұқсын. Ей, тұра тұрсаңдаршы, жаңа шала ести салда шапқылап алып жүрмін дейді. Аттысы шапты жаяуы қапты, қайырып сөздікі бұқсын. Іште дерт қалың, ауыздан жалын, бұрқытып көзден жас шықсын. Күйдірген шырықтай қояды мекен жылатпайды ғой айтады. Тура сол сияқты бір нәрсені іліп алады. Оған өзі сенгісі келеді. Сол кезде бір нәпсінің сайтаны ләззат алады. Сол ләззатпен тұрып, көзің ана, ей, мен оны көрдім ғой, олай емесім, жоқ, сен қате көргенсің.
Ana bilim, ana buraya bilim bey, ana alıvat kanadam, ana da yoktun uykulu mu bilim bu? E kaydan bilis mi? Gözüm mi gördüm? Ananın karnındasa, ol ananın ruhunun andayız ol Kazakça. Yok de. Dispermit mi salçın? Dispermit mi önerceğinde özüne, cahili özünün nefsini saytanın kanağattandırıp nerseyelikin bizde şıntığında yok bu. Bekbolat şeşesinin orup öltürüp de degen akbaratı özünüzge ayıp moyundatkısı gelgen adamlar bu. Ya, ne orup öltürüp de? Мен шешемин карым катнасында беске билетим сор. Неге сен барып ана Гарифулла Курмангалдын үйүнө эс терезесинин кирип суурмасынан нотурладың дейт. Анырладың. Анырладың дейт. Тагы немене? Жердин кезинде сен добуш бердин деп ал кезде мен парламентте жокмун. Жана өтө саватсыз түрдө жасалат. Жазылган жалалар саватсыз түрдө жабылып жатат. А болгон аңгал коом кеде сенет. Сен бийдин сен бий дарыны. Бирок сени ме, сенбей ме, башка ма, ол сенин ултың го. Сен төбөңдө эки төбөң эмне, эки колуң төбөң коюп, бул жерден безип кете алмайсың го. Кете алмайсың деп такталган шакталасың. Кеде мындай технология бар ким. Оправдываешься наполовину виноват деп койду. Акталганын жартылай кинали болгон адам. Ким акталат, кинаси бар адам акталат. Сен саган бир бокту жага салат. Сүйтөсүндө сен жанагы акталам десең, акталуу процессинде сенде сенин бул жана актыгыңга күмән бар деген сыякты. Осындай нерсе болот, анан айтат го. Konak kamuşkan şahırmayın bit. Niye şahırmayın? Üç günce olur. Kasıgın durulad bit. Altın kasıgın. Yorulgan çok kuka kasıgın tabul doğru diyor. Tabul tabul doğru bırak mıncırdı çok da sızgak boyuz bitti. Tura os teknoloji kazı. Yapay bizden kuramda ketip jatır. Çamandap tastay. Çamandap tastay. Sosun olay bir adam çok. Kiz ilgen adam dal. Ana o bir cırda bir ödün akşal aldık. Bu kim? Mana o birden cırda uğun bakan. Onun şimdi bir mısırsın. Bir sirke çok kısa saydı indiğim.